Армысыздар, ардақты ағайын. Ұран YouTube жобасында, YouTube каналында бүгін алғашқы сұхбатымыз, жаңаға қазақ айтады ғой, тұсаукесер деп. Шын мәнінде мына қазіргі қазақ қоғамында дұрыс идеология қалыптастырып, адамдардың түсінігінің дұрыс болуын және де басқа да жаңағы түрлі жан-жақтан келіп жатқан ақпарат ағымдарының арасында ақиқатын іздеп табу өте қиын. Сондықтан да біздер мына осы Ұран жобасында осы идеологиялық жұмыстарды қалыпта ұстау, идеологиялық жұмыстарды дұрыс жүргізу мәселесін талқылау үшін арнайы осы кезінде алаш арыстары ашып кеткен Ұран деген газеттің ізімен осы жобамызды бастаған едік. Және де бүгін біздің ең алғашқы қонағымыз көршілес жатқан қай қазақтың жері де қасиетті ғой, қасиетті деп айтайықшы, төбе-төбе болып жатырған Ақтөбеден келген қонағымыз Азамат Бекболатұлы, танымал тарихшы және де әлеуметтік желілерде өте бір белсенді, соңғы кезде жастардың қызығып қарайтын, көбіне сол құлақ түретін, жаңағы айтамыз ғой, блогер дейміз бе, блогер деуге келе ме, бірақ көп жағдайда тарихтан тағылымды ой айтатын азаматтардың бірі. Қонақта қош келдіңіз Оралға. Бәке, рахмет. Алла тағала жұмыстарыңызға береке берсін. Бұлай қарап отырып, әлеуметтік желіде көп адам сөйлейді ғой, бірақ дегенмен де ішінде таңдап, мұқияттап қарасаң, бір өзіңнің жаныңа жағатын, сенің іштегі рухани позицияңмен үндесетін азаматтар кейде кездеседі. Сол азаматтардың бірі өзіңізсіз. Сосын да бүгін шақырдық. Енді ең бірінші сауал мынадай. Жаңа Қазақстан деп жатамыз ғой. Ол соңғы кезде брендке айналған сөз дейміз бе, көбінің айтатын жаңағы осы жаңа Қазақстан, жаңа екпін, әділетті қоғам, әділетті мемлекет деп президент те айтып жатыр. Енді президенттен бөлек жалпы мына қазіргі қаңтардан кейінгі қазақ жұрты жаңа Қазақстанға түбегейлі өзгеріске дайын ба? Дәл қазіргі уақытта. Әлде бұл жаңағы эволюциялық түрде біртіндеп болатын дүние ме? Бәке, шақыртуыңызға үлкен рахмет. Жобаңыздың мән мақсатын естіп бір жағынан қуандым. Қазақша контентті біз қолдауымыз керек. Қазақша контентке барынша әрбір қазақ болып үлес қосуымыз керек. Сондықтан да қазақ тіліндегі кез келген контентті қарап, жастар қолдай білу керек. Шақыртуыңызға осындай мәртебе бергеніңізге үлкен рахмет, жобаңызға үлкен сәттіліктер тілеймін. Енді жаңа Қазақстан деген мәселеде өте бір қиын сұрақ, дегенмен де мына қаңтардан кейін үлкен өзгерістер болған кезде кез келген ұлт жанды азамат бойында бір үміт ұялады. Белгілі бір өзгерістер аз да болса дейсің. Иә, аз да болса да, бірақ бір өзгерістерге деген үміт болды. Сол ойдың келуінің өзі, мен ойымша, бұл жаңа Қазақстан бола бастады. Бүгінгі таңда біз секілді адамдардың осындай жобаларды ашып, осы жобаларға барынша өзінің уақыты мен ынта жігерін арнауының өзі бір жаңа Қазақстан секілді. Жаңа Қазақстан деген ол, мен ойымша, біздің ойымыздың өзгеруі, сананың өзгеруі. Біз бүгінгі таңда мына алаш зиялыларын насихаттай бастадық ашығынан. Біз бүгінгі таңда өте көп бұрынғы Қазақстанның кезінде жасай алмаған, айта алмаған нәрселерді айта бастадық. Жоғарғы билікте де өте көптеген өзгерістер бола бастады. Кейбір мәселелерге қолдаулар бар, кейбір мәселелерге бұрынғыдай шаралар қолданбай, уже түсіністікпен қарай бастады. Яғни менің ойымша кез келген салада жоғарыда ұлтжанды бізге көмектесетін ағалар бар. Осының өзі, мен ойымша, алғашқы үлкен қадам. Осы қадамды жастар түсініп, басқа қызығушылықтардағы мына үлкен империялардың идеологияларына берілмей, ауызбіршілікті сақтап әрі қарай жалғаса, жаңа Қазақстан алыс емес. Жақын уақытта, мен ойымша, біз өзіміздің түсінігіміздегі жаңағы әділетті қоғам, бәріне бірдей тең, керемет байлығында тағы басқасын меңгеріп, игеріп, пайдалана алатын қоғамға келеміз. Бірақ келдік деп толық айта алмаймын, қадамдамыз, жолдамыз. Рахмет. Енді мына біз көп жағдайда бір өзгерістерді аяқ астынан болғанын, аспаннан қар түскендей кешегідей
бір борандатып бір күнде бола салғанын қалаймыз. Кей кезде кей нәрселерге асығыстықпен қараймыз. Ал енді былай қарап тұрсаңыз, әлемнің алпауыт мемлекеті ақш-ты алатын болсақ, басқаларын алатын болсақ, тәуелсіздігін алғанына қанша ғасыр өтті, жылдар өтті. Дәл қазіргі уақытта Қазақстанның бір 30 жылдан сәл асқан уақытында бір үлкен бір өзгерістер болып кетуі де жаңағы не ғой, тым асығыстық танытады ғой бірден, иә? Енді оны түсіне беретін адам да бар, түсінбейтін адам да бар. Бірақ дегенмен де көбі дәл қазіргі уақытта билік тарапынан болсын, бұрынғы Қазақстанның сол сойылын соққан азаматтардың кейбіреулері өткен Қазақстанды ойбай былай болды, былай болды, анау бүйтті, мынау сөйтті, сирақты, үйтті деген сияқты бір қысыр әңгімелер деп айтамыз ба, алып қашпа, жаңағы қаңқу деп айтамыз ба, сондай бір әңгіме көбейіп кетті. Жалпы мына жалпақ тілмен айтқанда тәпішкіден секіретіндер неге көбейіп кетті қазір қоғамда? Бұл жаңағы өзіңіз айтып отырған алаш арыстарының кезінде де бір белгілі бір көрініс тапқан тұстар болды, жоқ емес. Оған қазір қайтадан келетін боламыз. Негізгі сұрақ мына ескі Қазақстанда болып, келесі жаңа Қазақстанда келіп алып, ананы қаралау, мынаны қаралау дұрыс па? Мысалға менің өз басым сол кездегі мемлекет басқарған адамды да, басқа да жүйеде болған адамдар туралы сын айтудан сәл өзімді тоқтатам, себебі ол деңгейде болған жоқпын біріншіден, екіншіден олармен істес болмағандығынан кейін көзбен көріп, қолмен ұстамағасында қиындау бір нәрсе айту. Тәпішкіден секіретіндердің көбею себебі мен ойымша біздің мына Қазақстанның алдағы бағыттары түсініксіз сияқты. Қазір өзіңіз білетіндей әлемдік үлкен мына идеологиялардың қақтығысынан кім ұтады екен, кімнің жағында болғанымыз дұрыс болады екен, сыртынан бақылайды. Сыртынан бақылап, соған жайлап әрекеттер жасайтын секілді менің ойымша. Біреуі жаңағыдай алпауыт Ресей империясының ығына қарай, біреулер мына Қытайдың жүргізетін идеяларына, біреулері мына түркінің немесе мына ақш-тың жаңағы айтамыз ғой, еркін қоғамына қарай ыңғайласуға тырысады. Соның кесірінен мен ойымша біздің мына бодан деп айтуға түгел келеді. Сол бодан болуымызға бірден бір себеп ол біздің бөлінушілігіміз. Қазақ қоғамының бөлінушілігі, соны бүгінгі таңда 100 рудан бөлек біз бүгін саяси көзқарастарға сәйкес бөлініп кеткен секілді. Элиталардың арасында да, қарапайым халықтың арасында да бүгінгі күні ананы да, мынаны да барлығын бірдей қолдайтындар жоқ. Белгілі бір өзінің сенімі, нанымы дейікші, ол да бір дін секілді болып кетті. Сол бағыт ұстанады да, одан басқасын қабылдамайды, одан басқасын әрекеті дұрыс болса да, сөзі дұрыс болса да, бұрын қазақ айтатын еді ғой, біз адамды әңгімесіне қарап танитын едік деп. Қазір адамға қарап әңгіме танитын болдық дейді. Яғни өздеріне белгілі бір образды қалыптастырып алған, осы кісінің айтқаны дұрыс, не айтса да. Қазір мына спортивканы қара деп айтатын болса да, мен оны қолдауға әзірмін деген секілді басқа дүниеларға өте бір сондай соқырлықпен қарайды, немқұрайлықпен қарайды. Бұл біздің қоғам үшін үлкен дерт. Негізі біздің Қазақстанның өзінде де айтады ғой, жаңағыдай біздің ұлттық идеологиямыз жоқ, бізде нақты бағдарлама жоқ, бізде жаңағы елбасымыздың өзі бірнеше столда отыруға тырысып жүр деген секілді. Ол біздің бағымыз ба, сорымыз ба білмеймін, ол бірақ біздің басшыларымыздың басына түскен үлкен сынақ. Біздің географиямыз мәжбүрлеп қойды. Ол Абылай ханның заманында да, ол тек Назарбаев емес, ол осыған дейінгі замандарда да міне біздің хандарымыз осындай үлкен алпауыт елдердің арасында сондай бір маневрларды жасауға мәжбүр болды. Ол мен ойымша ол бола да береді. Бола да беретін секілді, Тәпішкіден секіру қазақ қоғамының саяси сауаттылығы белгілі бір деңгейге жетпейінше жалғаса беретін секілді. Пока халық уже жаңағыдай немқұрайлы, өтірік, дұрыс емес бұрмаланған нәрселерді ажырата білмейінше, соның ненің хақ, ненің нақақ екенін білмейінше, ол жалғаса береді. Ондай популистер де көбейеді, жаңағыдай тиктокта просмотр жинау үшін өзіне ұнамды нәрселерді айта береді. Аузына келгенін айтатын. Негізі бізге уже екінші этапқа көшу керек деп ойлаймын. Ол уже мына қазақта бір орысша сөз бар ғой, критикуешь, предлагай деген. Бір сынды айтқаннан кейін міндетті түрде оның бір шешу жолдары, механизмі, ұсыныстар болу керек. Ал ол деңгейге жетпей
ондай нәрселерді ашығынан айту. Енді сізге кухняда, үйіңізде, отбасыңызда, өзіңіздің балаңызға тәрбие беру процесінде ол нәрселерде аузын жаба алмаймыз да, айта бер. Бірақ қоғамның арасында біз көріп жатырмыз, жаңағыдай үлкен ағаларымыздың өзі белгілі бір топ жинала қойса, сол жерде отырып алып бір әңгімелерді езеді. Сваясын соғады дейді ғой қазір. Сваясын соғады, но жастар қазір сауаттырақ. Осыдан бір 10 жыл, 15 жылмен салыстырғанда жастар уже ажырата біледі, и оны әрі қарай дамыту керек. Көбірек ізденіп, саяси сауаттылығымызды арттырсақ, мен ойымша жаңағыдай популистер немесе белгілі біреудің мақсаттарымен жүрген адамдардың әңгімесі өтпейді. Жақсы. Мына сізді TikTok желісінде кочевник деген атаумен танымал екеніңізді білеміз, өте қараймыз, қызықтырады. Көп жағдайда айтып отырған әңгімелеріңіз енді дұрыстыққа келеді. Сол кезде мен бір байқағаным, қарап отырсамыз, қазіргі соңғы кезде алаш идеясы, алаш ордашылар туралы жиі айтамыз ғой. Соңғы кездегі Міржақыптың Оян қазағының да қандай беделге ие болып, бір кино прокатта үлкен нәтиже көрсетті, кейін алып тастады, анау мынау деді. Сонда жаңағы тәпішкіден секіруден шығады ғой, кезінде Сәкенді қазір жамандау процесі жүріп кетіп жатыр. Сәбитті, Мұқановты жамандау процесі. Амангелді Иманов болсын, жағы басқасы болсын, енді анау дұрыс болыпты, мынау дұрыс болмапты. Бір тарихшылар шықты, біздер құжаттардан көрдік, архивтерден ойбай бір-біріне донос жасапты деп. Ал енді өзі жаңа ғана бір тарихын танып, жаңа ғана бір, жаңа айтады ғой, діңгегіне қол жетіп жатқан ел болып жатқан кезде, әрі тартып, бірі тартып, тулақайын шығарып, сол тарихта болған азаматтарды да, билікте болғаны бар, болмағаны бар, соларды біреуін жақсы, біреуін жаман қылу үрдісі неге белең алып кетті деп ойлаймын кей кезде. Сол жаңағы айтқан тәпішкіден секірудің жаңа үрдістерін қалыптастырып, ертең жаңа Қазақстанға тықпалап, соны болашағымызды бүлдіріп алмаймыз ба? Былай қарап тұрсаңыз, ол кездердегі алаш арыстарының қандай жағдайда болғанын, қалай болғанын, кей жағдайларда басын иген болар, оны біз орнында болмай сол сәтте түсіне алмаймыз ғой, солай емес пе? Сіз жалпы енді тарихшы ретінде жақсы білесіз ғой, бұл жағдайлардың қалай кезінде орын алғандығы, бұл неден қалыптасқан ойлар, бәлкім қыспақ қалған болар олардың да, бәлкім тумаларын жаңағы бір кепілдікте ұстаған болар, қинаған болар. Ал енді анығын Құдай біледі дейміз ғой қазақ, бірақ дегенмен де жалпы қай-қайсысының да бір аз да болса қазаққа қосқан үлесі көп қой деймін ғой. Соны түсіне алатын жастар бар, түсіне алмайтын жастар бар. Ал ертең қате түсініп, бабаларына, тарихқа түкіре қарайтын ұрпақ тәрбиелеп кетсек қалай болады? Менде мына бір ағамызбен сұхбат жүргізген кезде айтады, жаңағы осы Қазақстанда бір үлкен памятникті ашуға үлкен бір шенеунікпен бардық дейді, есімдерін атамай қойып. Сол шенеунікпен барсақ, жаңағы памятниктің жанында өзінің бір экскурсоводы бар, түсіндіреді. Сол кісі халыққа түсіндіріп жатыр екен, осындай да батыр, үйткен да бүйткен, былай жақсы бастап келе жатып, ортасынан бастап жамандай бастады дейді жаңағыдай. Оның бүйткен, мына жерде ұтылған, андай жаман тұсы болған деген секілді нәрсені айта бастады. Бір кезде шенеунік тұрды, тыңдап болып, жақындап жаңағы жігітке айтты дейді. Неге айтасың олай? Енді ақиқаты ғой, шындығы солай ғой, шынында да ол солай болыпты ғой деген кезде жаңағы шенеунік айтты, сен ана түріктің сериалдарын көріп жатсың ба? Көріп жатыр. Осман басқасы. Басқасы, бәрі. Ояқта сен көріп жатсың ба? Ояқта ақиқатынан келгенде идеалды адам жоқ. Кез келген адамның өзінің қателіктері болады, кемшіліктері болады, бірақ бүгінгі таңда ол актуалды емес қой, қажет емес қой. Бізге жақсы жағынан беру керек деген секілді ой өте қатты ұнады. Дәл сол секілді мына империялар өзінің территориясына иелік ету үшін түрлі технологияларды пайдаланады. Сол технологияның ең кереметтісі қазақ қоғамын бодандастыру заманында пайда болған. Мына бүкіл кінәні өзінен алып тастап, қазақтың осындай сорлы күйге жетуіне өзімізді кінәлап қойған. Мына алаштың біздің зиялы, бізге ақыл айтатын, бізді әрі қарай жетелейтін, реформалар жасайтын, білімді оқыған, сауатты адамдарымыздың бәрін қырып тастады да, бүгінгі күні қазақ соны ізденіп оқи бастаса, кінәлі Сәкен, кінәлі Жангелді,
кінәлі жаңағы Сәбит Мұқанов хат жазған екен, тағы бірдеңе. Бұл жаңағы Ресей империясының үлкен технологиясы. Менің кінәм, мен бұл жерде кінәлі емеспін. Сіздер өздеріңізді саттыңыздар, сіздер жаңағы хаттарды алып қалған, әрине бар ондай нәрселер. Кез келген адам мына саяси күштер өзара күресіп, өзара арпалысқаннан кейін олардың арасында белгілі бір мәселе болады. Мына империяның, НКВД-ның өзі біздің алаш зиялыларының тіпті жаңағы күйеу балдарына шейін, өзінің туған бауырларына шейін вербовкаларын жасаған. Солар арқылы ақпараттарын алып отырған. Олардың хаттарының өзін, мына Әлихан Бөкейхановтың хаттарының өзінің жаңағы жалған түрлерін жасау үшін арнайы отделдер құрылған. Хаттарын өтірік жазып, Бөкейхановтың почеркін пайдаланған, стилін пайдаланған, яғни сондай технологиялар бар. Және сол идея, сол идеология, жаңағы астыртын сұмпай идеология қазіргі ұрпаққа әсер етіп жатқанын айтыңызшы, қанша уақыт өткенде, иә? Қазір енді қалай көрді, солай қабылдап жатыр ғой көп адамдар. Солай ма? Мына Союздың кезінде, мен тіпті осы Орал қаласына қатысты айтайын да. Вот, например, сізде вокзалдан түскен кезде, Оралдан түскен кезде, вокзалдың есігін ашқан бойда сіздерде үлкен бір памятник тұр. Мұрты селтиген. Чапаевтың памятнигі. Чапаевтың памятнигі тұр. Кез келген қазақтың баласы ойлайды, неғып тұр? Неге Махамбет жоқ? Неге бұл мына жерде Абай тұрмайды, Махамбет тұрмайды, алып тастаңдар деген. Кез келген нәрсенің өзінің бір идеологиялық окраскасы болады. Сол заманда жаңағы СССР деген алпауыт империя қалыптасқаннан кейін олар ұлтшылдыққа қарсы күресті. Бірде бір ұлт жоқ, біз бір мына интернационал тұтас барлығымыз тең болуымыз керек дегенмен де жоғары билікте жаңағы бір ұлттың адамдары болғаннан кейін олар өзінікін тықпақтады, былайша айтқанда. Архивтердің бәрі өшірілді, архивтегі бізге керекті ақпараттардың барлығы жойылды, тек бізге қарсы ойнайтын нәрселер ғана. Соны қазір қопарып, жаңағы қазақша айтқанда боғын шығарып жатырмыз. Біздің қазақтың тарихшылардың өзі сол Мәскеуге барып, сол архивтерді көрсетіп, бізге айтып отыр. Сәбит сатқын, Сәкен сатқын. Бәлкім әдейі жасағанда олар дейсіз. Өзгертуі де мүмкін. Ол жерде жаңағы НКВД-ның адамдар жазып қойған архивтің қағазын көрсетіп отыруы да мүмкін. Әрбір қазақтың білу керек нәрсесі, біз аз болғаннан кейін, біз Қытай сияқты 2 миллиард болсақ, онда еще ладно, ойбай, өз-өзіме қырылсын ештеңе. 20 миллион халық болғанның кесірінен бізге бір-бірімізді қазіргі таңда қолдау керек. Біздің қоғамды соншалықты бодандастырған, біз қазір жаңағыдай Бекболат пен Ринаттың айқайын, бір-біріне не деп жатыр, жаңағы Балғынбек Имашев Дике Арман туралы не айтты деген секілді нәрселерін талқылап, соның төңірегінде, ауылдың төңірегінде ғана қалып қойғанбыз. Ал мына әлемдік аналитиктер, әлем мойындаған аналитиктер бүгінгі таңда Қазақстанның жағдайы мәз емес деп отыр. Қазақстан басында үлкен қиыншылықтар болады деген секілді нәрселерді айтып отыр. Үлкен империялар қазақтың жеріндегі байлыққа күресіп жатыр, сол технологияларды іске қосып отыр деген секілді әңгімелерін айтып отыр. Осыны бүгінгі қазақ жастары ескеріп, әрбір қазақты жалғызым деп танымайынша ешқандай результат болмайды. Ал оны тарихты меңгере отырып, тарихты оқи бастасаңыздар, әрбір жаңағы Сәкен болсын, Сәбит болсын, басқа да мына біздің Тұрар, жаңағы мен өткенде ана Жүргеновке қатысты видеоларды шығардым. Солардың барлығын зерттеп, олардың қазаққа қызмет еткенін көрмейінше мәселе қиын болады. Тарихтан біз сабақ аламыз ғой, сол кездің зиялылары бүгінгі кездің зиялыларымен салыстыруға болады. Бүгінгі зиялыларды ертең 100 жылдан кейін біздің ұрпақтар да солай зиялы қауым деп есептейді. Бүгінгі зиялылардың да қазақ үшін істеп жатырғаны аз емес негізінде. Мен айтпаймын, барлығы бірдей жақсы немесе барлығы бірдей жаман деп айта алмаймын. Бар ішінде құртып жүргендер. Сол ғой, мына біздер неге көп жағдайда ойлайтыным, біз адамды көрген кезде, я болмаса тіпті тереңнен алайыншы, қай көбіне тиіп кетер бәлкім осы әңгіме. Абайды алғанның өзінде де Абай пайғамбар емес қой. Абай адам бірінші кезекте. Тіпті Абайдың да қателесуі мүмкін, солай ғой, әлем мойны. Ал біздердің мына түсінігімізде көп жағдайда билікте отырған адам, ойбай, ол сүттен ақ судан таза болу керек, ол жаңағы жан-жақты болу керек, ол бұлай болу керек, бұлай болу керек деп біреуге міндет артуға әуеспіз. Ал енді сол деңгейде өзіңе қарап, мысалға менің де жаңағы жатар
үйімде жататын бөлмемде шкафтың ішінде бір скелеттер бар ғой деген сияқты бір ой ешқашан келмейді кейбір адамдарға. Мына әңгіменің негізгісіне келейік енді. Біздер қазір әлемде болып жатқан жағдайларды білеміз. Геосаяси соғыс басқасы оңай емес. Дәл қазіргі уақытта бізге мына ауызбіршілік, бейбітшілікті сақтап қалу ауадай қажет екенін қазір анық түсініп отыр. Қасым-Жомарт Кемел де түсініп отырған болар, енді басқасы да. Енді осындай әлемнің жаңағы алпауыт әлемнің мемлекеттерінің арпалысының ортасында отырған мына бізде бір баяғыдан қасиет тұтатын, құрмет тұтатын мына түркі, түбі түркі тұтастығымыз деген бір ой бар, идеология бар. Кезінде Шоқай сол позицияны ұстанған өзіңіз білесіз. Енді Шоқайдікі ол басқаша әңгіме. Былай енді мына қазіргі мына президентіміздің де түркі тілдес елдерге жиі сапарлауы, жиналуы, бас қосуы, мына бізге ОДКБ басқадан гөрі түркі тілдес елдердің әскери одағының бір бас біріктіруі ме, сондай бір өзімізге бір жаңағы айтады ғой, сеніммен қарап жан-жаққа жалтақтамау үшін дәл қазіргі уақытта қажет емес пе? Жақсы, енді мәдени, әдеби байланыстарымыз өз алдына әскери одағымыз егер құрылса, мысалға орыспен бас біріктіргеннен гөрі деген сияқты. Негізі бұл енді саясаткерлер жауап беретін сұрақ шығар, бірақ енді қазақтың азаматы ретінде, өзімнің пікірім ретінде мен ойлаймын, бұл дұрыс нәрсе, ол нәрсені әрбір қазақ жанымен тәнімен қалайды. Қалай болғанда да біз кез келгеніміз оны дұрыс дейміз. Құран идеясы жүректе бар дейсіз. Жүректе бар, дұрыс дейді. Ол жүректе ғана емес, ол біздің қанымызда бар. Жалпы мына Шыңғыс ханды жиі қазбалақтаңдар деп мен тарихшылардың бәріне айтамын. Шыңғыс ханды қазбалақтаңдар. Бізде андай бір тупой идеология бар. Шыңғыс хан моңғол ғой дейді. Шыңғыс хан моңғол, оның несін айтасың дейді. Ресей империясын басқарған қайда бір патша тікелей орыс емес, қандар әртүрлі. Бүгінгі мен өткенде орыстың ғалымына сұрақ қойдым. Бүгінгі таңда Украина мен Ресей соғысып жатырған кезде ол құрамында өте көп ұлттар бар. Жалғыз орыс емес, жалғыз. Сол секілді мына Шыңғыс ханның үлкен империясын барлығы моңғолдар немесе моңғолдар ғана басқарды деген нәрсе емес. 13 ғасырда Ресейдің жеріне мына Жошының ұлысы Батый басқарған орда кірген кезде бірде бір орыс, бірде бір документте, бірде бір жылнамада моңғолдарды көрмеген. Түркілер. Шыңғыс ханның мына жылнамаларын жазған ғалымдар, Батыйдың ордасына келген ғалымдар барлығы Шыңғыс хан түрік дейді. Кезінде советтің идеологиясы құрылған кезде мына түркі елдерінің бірігуінен, бөлініп кетуінен қорыққан үкімет советтің Шыңғыс ханға қатысты біздің толық немізді жойды. Біздер документті таба алмай отырып подтверждающий. Жаңағыдай генетика, тағы бірдеңе деген нәрселер, ол енді келе жатырған нәрселер, кеше қазақты да қазақ емес тунгус болып шықты деген секілді нәрселер таралып жатыр. Біз ол архивта жаңа генетикаға немесе архивке жүгінбеуіміз керек. Бізге айдан анық болып тұрған нәрсені қабылдау керек. Шыңғыс ханның ұлты кім болса да, біздің империя ол. Бізге оның тікелей қатысы бар. Біз сол империяның көптен бірі болдық. Жаңағы Батыйдың үлкен жошы ұлысы болған Алтын Орданың тікелей мұрагерлері біз болдық. Осыны біздің құрамымыздан, ойымыздан, санамыздан жойып алып тастағысы келіп отыр. Себебі бұл қазаққа үлкен рух береді. Біз осы нәрсенің айналасында өзбек, қазақ, қырғыз, түркмен болып бөлінбейміз. Біз бірге бастаймыз. Ал ол көп елдерге, көп адамдарға қажет емес. Қажет емес, Қытайға да қажет емес, Ресейге де қажет емес, тіпті ақш-қа да қажет емес деп ойлаймын. ақш мүмкін белгілі бір таңда бізді сол жаңағы Ресей немесе Қытайға қарсы пайдалану жолында осы бір идеяға немқұрайлы немесе нейтралды қарауы мүмкін, бірақ бүгінгі таңда түркілердің бірігуі, мен ойымша, ол мына түркі әлемі Ердоған келгеннен бастап ашығынан насихаттала бастады. Ердоғанның бүгінгі таңда әлемдегі абыройына, беделіне ешкім ешқандай әңгіме айта алмайды. Бұл өте абыройлы, өте мықты басшы.
мұсылман, түрік, нағыз түрікке жаны ашыған қаншама түрік елдеріне көмегін беріп жатыр. Осы бағытта кеше міне тіпті біздің басшымыз жаңағы Әзірбайжанға да барды, мына Өзбекстанмен арамызда көптеген жаңағы әскери одақтардың алық шарттары қалыптасып жатыр. Бұны бірден резко дейміз ғой, резко жасау мүмкін емес. Әдемілеп, жайлап жасап жатыр үстіде ағаларымыз. Біз тек қана сол контентке лайк басуымыз керек, достар. Ана комментариядағы провокаторларға, бірдеңелерге нейтралды қарауымыз керек. Лайкымызды басып, тұран одағы жасасын. Түбі бір түркі еліміз. Өзбек, қазақ, қырғыз тағы басқа деп бізді кейінгі сол билікке таласқандар ғана бөліп тастағанмен, біздің қанымыз бір, жанымыз бір. Ертең біздің басымызға қауіп төнсе, ол басқаға да қауіп төнеді, басқаға қауіп төнсе, ол бізге де қауіп төнеді. Сондықтан біз бүгінгі күні бірге болуымыз керек дегенді қазіргі студенттен бастап үстідегі ағаларымызға дейін біліп отыр. Түбі біз сол нәрсеге келеміз. Тұран одағы мен ойымша құрылады. Ол әскери, мәдени болмаса да бір мемлекет болып, оны кім басқарады, тағы бірдеңе деген сияқты сұрақтар, ол біздің ойланатын сұрақтарымыз емес. Ол мүмкін 50 жылдан кейін, мүмкін 100 жылдан кейін құрылады, но біздің мемлекет аралық байланысымыздың нығайып жатқандығы ол факт. Ол факт. Бүгінгі күні өзбек қазаққа, қазақ өзбекке қалай болғанда да көмектеседі. Жаны ашиды дейсіз ғой. Жаны ашады, көмектеседі. Жақсы, рахмет. Енді қысқа сұрақтар мен қысқа жауаптар айдарына келіп жеттік. Блогердің бәрі батыр ма? Дәл қазір билікті сынап, анау жаман, мынау жаман дегендерге біздер бедел беріп қойдық және қорқа соқтайтын болдық сондайлардың. Олар сәйкесінше бір қаржылық, бұдан бір пайда көріп, ана тараптан алып, мына тараптан алып, сондай бір ортада жанкештілік күйде жүрген қазақтың балалары көп. Солар туралы не ойлайсыз жалпы? Енді мен тарихқа келгенде сол көрдім, көптеген жаңағы алаштанушылар, жаңағы әдебиетшілер, мәдениетшілер, жаңағы өлкетанушылар, былайша айтқанда өте көп материалдар тарихқа шыға бастады, бірақ оның ішінде квалифицированный дейміз ғой, мамандары үндемей отты. Бүгінгі таңда тарихқа қатысты мәселелерге келгенде бізге ғалымдарды тарту өте қиын. Онда мен өте көп көтеріп жүрмін. Неге ғалымдар сөйлемейді? Шымшық сойса да қасапшы сойсын дейді ғой. Әркім өзінің ісімен, өзі білетін мәселемен айналысу керек деп. Бірақ бүгінгі күні блогерлердің жаңағыдай Википедиядан, ютубтан қарап алып, ақпарат жинай салып, халыққа жеңіл ақпаратты бере салуы, мен ойымша үлкен қате. Тем более белгілі бір тұлғаларға келгенде. Жеке басына тиісу көп. Зиянды ақпарат болмаса, еще ладно, сен жаңағыдай мынау телефон, Samsung деген секілді бір нейтральный нәрселерді айтатын болсаң, онда жақсы. Бірақ біздің жаңағыдай басшыларымызға, немесе біздің мемлекеттігімізге, біздің тарихымызға келгенде, тіпті алашқа келгенде бір сөздерді айту, оны үлкен зерттеу, үлкен дайындықты, үлкен еңбекті қажет ететін нәрседе өйтіп блогерлердің сөйлеуі мен ойымша дұрыс емес. Сондықтан да блогерлер енді өзінің блогымен, өзінің өмірлік қызығушылықтарымен, өмірлік көзқарастарымен айналысу керек та, бірақ мына идеологиялық саяси тұрғыға келгенде мен ойымша сол арнайы идеологиямен, саясатпен өмір бойы айналысып жүрген, соның айналасында жүрген адамдар айту керек, соны сөйлеу керек. Тарихқа келгенде тарихшылар, оқыған мамандар сөйлеу керек деп ойлаймын. Бірақ бүгінгі күні сол блогерлер өзінің арнасынан өзін универсал сезініп алған ғой. Мен бәрін білем, мен кез келген нәрсені білем. Жаңағы ашатта первоисточниктердің барлығын алып алады, жаңағы Google-дан шыққан алғашқы ақпараттар. Яғни блогердің барлығы батыр емес. Жаны ашымайды толыққанды қазақ. Солай ғой? Бәрі емес, иә. Бәрі емес. Көпшілігі көп жағдайда бізде қазір монетизация, материалдық құндылықтың артында кетеді. Жақсы. Қазіргі қазақтың кейбір жағдайдағы дәл соңғы уақыттағы әлеуметтік желідегі тұр-тұрпатына қатысты тоқталып өтейікші. Бір-бірімізден сен далбайөпсің ба деп жүргенде не ұтамыз, неден ұтыламыз? Бұл нәрсе қазақтың жаратылысында бар сияқты. Астанада тәжіктер келіп сауда жасаған кезде біздікілер таңғалып бәрі шығара бастады ғой. Не зат, ұят қой, жабайылық қой, соған қатысты мен видео шығарғам. Біздің аталарымыз кезінде Европаға барған кезде бүкіл Европа шошыды. Біздің ол қанымызда. Тоқаев
сіз үшін мықты басшы ма мемлекетті дәл қазіргі уақытта, мынандай аласапыран уақытта басқарып отырған? Мен қалай айтайын сізге, өзім тәрбиемнен солай ма екен, білмеймін, санамда бұрыннан қалыптасқан нәрсе, біз басшымызды сынауға құқымыз жоқ. Мен мына ешқандай ұйымды басқармаған, ешқандай бір 10 адамға басшылық жасап көрмеген адамдардың бірдеңе айтып отырғанын көргенде таң қалам. Өзінің ауласын жинай алмай отырып ондай үлкен әңгімелерді айту, мен ойымша қате секілді. Яғни әркім өзінің көрпесіне қарай көсілу керек, деңгейіне қарау керек дейсіз. Деңгейіне қарау керек, патшалар туралы патшалар пікір айтсын деген сияқты ма? Патшалар туралы біз енді сынауға құқымыз бар ғой, бірақ өзіміздің ойымызда дейікші, өзіміздің ойымызда біз белгілі бір әрекеттерге баға беруші болу керекпіз, бірақ оны жарнамалап біреулерге навязывать етіп отыруымыз ол қате секілді. Кей кезде шамалы көрінеді дейсіз. Иә, мына бүгінгі күні маған да мына комментарияда өзіме личке көп жазып отырады, Назарбаев туралы шығар шеш, Назарбаев туралы айт шеш. Көп қазір адамдар Назарбаевты езгілеп, жаңағы ойбай, болады маған оп-оңай контент үшін көп лайкта жинаймын, бірақ ол орынды емес. Ол менің позицияма сәйкес емес. Сол секілді Тоқаевтың бүгінгі жасап жатырған нәрселеріне менің өзімнің көзқарасым ретінде, ол өзіне функция ретінде сыртқы саясатталған секілді. Мен оған бүгінгі күні сол сыртқы саясаттағы бағаларды беріп жатырмын. Бүгінгі күні оның кешегі тіпті Әзірбайжанға барып, Әзірбайжанның өзінің территориясының восстановлениясымен құттықтауының өзі мен үшін лайк. Кешегі таңда мына ОДКБ-ның сессиясында айтып жатырған нәрселер мен үшін лайк. Кеше мына Германияда, Қытайда, Ресейде, ақш-та барлық достойно ұстап жүр. Былайша айтқанда өзін өте достойно, өте сауатты, өте білімді. Нағыз дипломат екенін көрсетіп жүр. Көрсетіп жүр. Бізге тек қана қолдау керек. Мен өзім нұротандық емеспін, я оппозиционер емеспін, ешқандай саяси көзқарастар жағынан емес, қазақ ретінде мен ойлаймын, осы басшымыздың артынан қолдауымыз керек. Ал ішкі саясатқа келгенде, мәселелер көп, бірақ ол мәселелер қаяқта жоқ. Мен өткенде бір саяси отырыста отырған кезде сайлау, асфальт деген сияқты мәселелерді көтеріп атып мен айтамын, көкем-ау, ондай мәселе сайлау, міне кеше ақш-та 1% үшін Трамп неше жыл өтіп кетсе әлі айқай-шу, жарты Америка соттасып жатыр. Түркияда кеше міне Түркияда Ердоғанның сайлауының өзі қандай жаңағы фальсификациялар, тағы вбростар бәрі фиксируется етіп жатыр, көрініп жатыр. Бізде бар проблемалар әлемнің көп елдерінде бар. Қытайда да экономика елдер кедейлердің саны өте көп. Ана халықтардың бір кішкентай гроб деген бөлмелерде өмір бойы тұрып жатырған видеоларын көрсеңіз де сіздер кішкене ойланасыздар. Енді мен андай үкіметтің позициясында сөйлеп, халыққа ойбай ауыздарың жабыңдар, тыныш отырыңдар деп айта алмаймын. Әркімнің өзінің функциясы бар. Бүгінгі таңда сыни функциялар жасап жүрген ұйымдар, органдар, сондайлар бар. Айналыссын өз жұмыстарымен, өзінің істерімен. Бірақ мен тарихшымын, мен сол тарихыммен айналысып жүрмін деген секілді нәрсе ғой. Әркім өзінің ісімен айналысу керек. Саясаткерлеріміз бар, айтсын, пікірлерін айтсын. Қолдасақ, конечно, лайк басамыз, кейбір мәселеде олардың да айтып жатырған дұрыс. Лайк басамыз, комментарий жазамыз. Дұрыс емес болса, енді өтіп кетеміз деген секілді. Жақсы. Бізге берілген аз уақытта мәресіне жетіп қалыпты. Енді әлбетте Ақтөбеден туу ат артып келіп отырған азаматтан жалпы мына ұлттық идеологияны, ұлттық сананы қозғауда, дұрысынан қозғауда және іс атқарып жүргендеріңізді білеміз, еңбектеріңізді көріп жатырмыз, жемісті болсын. Хабарымызды бір түйіндейік, 3 сөзбен жалпы мына қазақ қоғамына дәл қазір ауадай қажет не? Бірлік. Бөлінбеу керек, жаңағы тәңіршілдер, мұсылмандар, орыстың жаңағы савоктар, националистер дегеннің бәрін қойып, ұлттық идеологиямызды қалыптастыратын заман болды. Қазақты тек қана қазақ қолдайды, қазақты тек қана қазақтың жаны ашиды, қазақтың ауылдың шекарасынан шығып қазақ деген уровеньге шығуымыз керек. Содан кейін мына басқа идеологиялардан гөрі Тұран идеологиясы өте бір дұрыс, мардымды. Мен ойымша сол түріктердің өзара бірігуіне үлесімізді қосуымыз керек. Мен түсінігімде осы бірлік керек. Себебі Түркияның өзі дәл қазіргі уақытта өздерінің тарихи отаны ретінде осы орталық Азия Қазақстанды санайды.
селжуктардың, басқалардың кезінде қозғалып кеткен. Сондықтан да негізгі түркі әлемінің кіндігі біздің Түркістан деп елімізде жаңағы айтамыз ғой, сол идеяны қалыптастыру арқылы біз әлемдік деңгейде үлкен бір төбеміз қарайып, марқайып, арқамызды кеңге салып көтеріліп, мақтана алатын сияқтымыз. Аумин. Солай болсын. Солай күнге жетейік. Аумин. Сізге де рахмет. Көп рахмет. Ал енді құрметті көрермендеріміз, жаңа айттым ғой, Ұран жобасының ең бірінші көрсетілімі қазағымыздың, ұлтымыздың тұтастығына арналды. Саясат туралы да айттық, тарихтан да тебіреніп, ойлар жеткіздік. Бұл жоба әрі қарай жалғасады. Бұл жоба еліміздің, жұртымыздың амандығы мен тыныштығы, болашағымыздың берекесі үшін жұмыстану керек. Қазақты қырқиға бақ, қырық пышақ қылып ұрыстыру үшін емес. Аман болайық. Ұранда өсетін, ұлтын сүйетін азаматтарымыз көп болсын.